Фурацилин өте көптеген аурулардың емінде қолданылатын, бағасы тиімді, әсері эффективті препарат. Фурацилиннің құрамындағы нитрофурал – широкий спектрлі противомикробный препарат. Тамақ ауырғанда, тамақта воспаление болғанда, тонзиллит, ангина, стоматит, гингивит, блефарит, конъюнктивит және де басқа ауруларда местно және наружно қолданылатын шипучий таблетка түріндегі емдік әсерлі препарат. Сонымен қатар фурацилин іріңді жаралар кезінде, екінші және үшінші дәрежелі күйік кезінде, царапина, трещина, қолды кесіп алғанда, басқа да тері жарақаттарында жаралардың тез жазылуына көмектеседі. Іріңді конъюнктивит және блефарит кезінде көздің айналасын фурацилин растворымен сүртсеңіз, тез арада жазылуына көмектеседі. Фурацилин Авексима шипучий таблетка түрінде қолдануға өте ыңғайлы. Бір таблетканы 100 мл кез келген суға ерітесіздер. Таблетка тез еру үшін қайнаған су болуы міндетті емес, қалыпты комнатный температурадағы суда да тез-тез ериді. Дайын болған раствормен тамақ және ауыз қуысын күніне 2-3 рет шаюға болады. Фурацилинмен бірге тамақ ауруы кезінде қолданатын соратын таблеткаларды бірге пайдалану емдік әсерге тез жетуге көмектеседі. Фурацилин Авексима шипучий таблетка түрінде балаларға да, ересектерге де қолдануға болады. Безопасный, эффективный, қолдануға ыңғайлы препарат. Видео пайдалы болса, лайк басып, достарыңызға жіберіп, келесіде қандай препарат жайлы білгіңіз келетінін комментарийға қалдыра кетіңіз.